Санкт-Петербургте 68 жастағы әйел түрмеде өмір сүру үшін 13 адамды өлтірген болу керек. Тамара Самсонова олардың жанын қалай қиғанын бүге-шүгесіне дейін баяндап, күнделігіне орыс, ағылшын, неміс тілдерінде жазып отырған. Әзірге зейнеткер 79 жастағы мүгедек әйелді және 38 жастағы жігітті мерт қылып, олардың денелерін бөлшектеді деген күдік бар. Күнделікте көрсетілген өзге 11 құрбан жайлы мәліметтер тексеріліп жатыр. Тергеу кезінде Самсонованың жалдамалы пәтерінен эзотериялық, астрологиялық мазмұндағы кітаптар табылды. Ал жергілікті газеттер оның бір кездері психиатриялық клиникада жатқанын хабарлайды. Күдіктінің өз сөзіне қарағанда, ол баспанасы жоқ болғандықтан адам өлтірген және сол қылмыс үшін түрмеде тұрып, сонда өлуді мақсат тұтыпты.